Көлігіңіз бұзылса, жөндейсіз. Жөндеуге жарамаса, темір бөлшегін ауыстырасыз. Оның жарасы жеңіл, базарға барасыз, сатып аласыз, әкеліп саласыз. Ал тірі адамның ағзасы бұзылса, қайтпек керек. Емдейсіз, емдеуге жарамаса, базарға барып алмастыра салатын ағза дайын тұрған жоқ қой. Біз біреулер бұндай ағза базары бар дейді. Шынында дене мүшесін миллиондарға бағалап базар құрғандар бар болса, мына сандар қайдан шыққан? Ағайынның арасында ағзасын алмастыратын донор күтіп жатқан 4080 адам бар. Бұл ресми дерек. Оларды мынадай 5 тармаққа бөледі екен мамандар. Осы тізімдегі әр адамның әр күні, әр минуты күтумен өтіп жатыр. Олар не күтіп жүр, оларды не күтіп тұр? Әріптесім әңгімелесін. Мына аппарат, мына кабельмен ішке кіріпті. Ішке кіретін өзден насоспен жүректі айландырып тұр. Екінші сол жақ қарыншасын. Менің сол жақ қарыншам семей алды. 2-3 жүрдім, сонан кейін инфекция ұстап қалдым. Кабельдің бойына инфекция кіріп кетті. 500 граммдық, миллиграммдық, 500 миллиграмм, 600 миллиграмм, 900 миллиграмм. Сондай антибиотиктер ішіп отырмын күнде. Бұл Семей қаласының тумасы Ернат Бекішев. Жүрегінің сол жақ қарыншасының зақымдануына байланысты қанды тұрақты түрде айналдырып тұратын арнайы аппаратпен жүреді. Бұны таңертең тұрғаннан иығым асып аламын да, соны жүремін күндіз бойы. Күндіз күні бойы жүремін. Соны жатқанда түнде жатып қасымда. Ағытылмайды ешқашан. Ағытсаң 7 секундтан кейін жүрегің тоқтап қалуы мүмкін. Экватрекс бар мынандай. Бұны зарядтап отырамын мына жерде. Несі тұр ана зарядкасы. Тоқ болу керек постоянно. Тоқта болу керек. Тоқ ойшықпаса онда құдай сақтасын. Ері мүмкіндігі шектеулі болғандықтан отбасын асырау Жүзім Аяғанованың мойнында. Сондықтан үш жерде жұмыс істейді. Таңертең кеткен кезде оянғанымызға тәубе дейміз. Одан кейін өзім кешке келгенге дейін әйтеуір үйде отырса көз ашық болып отырса екен деп қорқынышпен жұмыстан келемін. Қорқыныш бар әрине. Ернат Бекішевке 5 жыл ішінде 2 рет донор табылған, алайда түрлі себептермен трансплантация жасау мүмкін болмаған. Қазір ургентный списокқа қойдым мен. Потому что ол ургентный список деген тез жедел түрде жасау керек деген операция. Мен күйткені не болып кетті? Шұғылдан мәселесі өршіп кетті. Бірінші донорлық шоу табылса, қаным сәйкес келсе, сонда мен бірінші очередьте шақырады. Мен шақырғанда енді 20 адам шақыру мүмкін. Менің тобым сияқты, таққан тобымен бірдей. Солардың ішінен компьютермен есептейді. Компьютермен салады оны. Компьютердің 100% бәрі сәйкес келу керек. Совместимость, там, қан, жүректің қарыншасы деген сияқты. Қабы келу керек. Сондай нюанстар бар. Жалпы 18 жасқа толған ақыл есі дұрыс кез келген азамат донор бола алады. Тек келісім бергенін ЕГОФ арқылы заңдастыру қажет. Негізі потенциальный донор болады. Потенциальный донор, міне, ми өлімі анықталды. Бірақ оның туыстарынан келісім аламыз, өзінің келісімі бар ма, сондай одан қалды медициналық көрсеткіштер бар. Кез келген адам бола алмайды. Кейде жаңағы бүйрегі жарамай жатады, біреуінің жүрегі жарамай жатады. Соның бәрін сараптамадан өткізіп барып, біз айтамыз, мына келісімі бар, медициналық көрсеткіштердің бәрі қарсы көрсеткіштер жоқ. Болды, біздер бұл азаматы донор болады деп апаттандыққа айтып жатады адамдар. Сондай нелерде біздер айтамыз, мына азаматтан біздер актуалды донор бола алады деп. Сол кезде ғана барып біздерде жаңағы медициналық авиация барлық трансплантологтар немен санавиясымен жетеміз. Қай жерде актуалды донор бар. Соның уақыты бар өзінің. Жүрек 5-6 сағат, бауыр 5 сағат, бүйрек 12 сағат. Сол уақытта біздер үлгеруіміз керек. Бір адам донор болуға келісім беру арқылы кемінде 4-5 азаматты өлімнен арашалап қала алады. Дегенмен ел арасында өзге адамға ағза беруге қатысты қате дүние түсінік қалыптасқаны да жасырын емес. Осы орайда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілдері ондай алып қашпа әңгімелерге сенбеуге шақырады. Бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ғұламалар кеңесі бар. Сол кеңесте ағза ауыстыру үкімі жайында бізде пәтуа қабылданған болатын. Пәтуада қайтыс болған адамнан тірі адамға ағза ауыстырудың рұқсат екендігі айтылады. Өзіндік шарттары бар. Бірінші шарт марқұмның тірі кезінде не беруі, келісім беруі. Және ол ақшалай болмауы. Және ол нәсілге қатысты, яғни жыныстық мүшелерге қатысты болмау керек. Сол ауыстырып жатқан дене мүше. Одан кейін жеті қадағалану, оның ішінен пайдалы болуы тиесілі медик дейді ғой, тиесілі мамандардың расталуымен
нақтылану керек және өлім жағдайы нақты бекіу керек. Екі тір адамнан тір адамға да ағза ауыстыру үкімін қарастырған. Бұл жерде негізгі шарттар сол айтылған шарттар және ол тір адам сол ағзасын бір бөлшегін немесе бір ағзасын беріп жатқан кезде ары қарай өзінің өміріне ешқандай кедергі келмейтіндей, қауіп төнбейтіндей деңгейде немесе сондай жағдайда болуы шарт. Яғни өзінің ағзасын беріп өзі науқас болып қалуына шариғат тыйым салады. Осы орайда мұсылман елдерінде өз еркімен донор болуға шешім қабылдағандар саны артып келе жатқанын айта кеткен жөн. Себебі донор болу үлкен құрмет және асқан жауапкершілік, әлемді мейірім құтқарады.